Елордада жас пианист Әсел Әбілсейітова жеке концертін берді. Фортепиано музыкасына арналған кеш Астана опера театрының камералық залында өтті. Дарынды өнерпаз бұл сахнада осымен екінші мәрте өнер көрсетіп отыр. Осыдан екі жыл бұрын ол атақты композитор Сергей Рахманиновтың прелюдияларын орындап, елорда жұртына әсерлі саз кешін сыйлаған. Бұл жолы Дебюсси, Қажғалиев және Альбенистің туындыларын нақышына келтіріп орындады. Бүгінгі кешім бірнеше миниатюрадан тұрады, сондықтан оны үн қатқан бейнелер деп атадым. Мен орындаған туындылар тыңдармандарды Испанияның Гранадасынан Аргентинаның аптап ыстығына, одан қалды Қазақтың байтақ даласына жетелейді. Ал судағы кескін белгілі бір бейнелер арқылы өнер сүйер қауымды елітіп, бір серпілтіп тастағым келеді. Бүгін бұл ойларым жүзеге асып, концертім көрерменнің көңілінен шығады деп үміттенемін. Әсел Әбілсейітова жас болса да аты шығып үлгерген өнерпаз. Қазақстанға емес, Италия, Франция, Германия және Ұлыбританияның әйгілі сахналарында өнер көрсетіп жүр. Болашақ бағдарламасының түлегі екі беделді консерваторияны тәмамдаған. Лондондағы Корольдік музыка академиясы мен Базельдегі жоғарғы музыка мектебін. Қазір сабақ береді. Келешекте үлкен сахнада шәкірттермен бірге өнер көрсетсем дейді. Мақсаты жаһан жұртына отандық музыка жауһарларын таныстыру. Алматыда ерекше фото көрме өтті. Онда ондаған әуесқой және кәсіби фотографтың түрлі жанрдағы еңбектері көпшілік назарына ұсынылды. Бұл жоба сонау 2010 жылы бастау алған. Идея ресейлік Андрей Кейзин мен Ольга Луветаудыка. Ерекшелігі сол, қатысушылардың еңбектері кәдімгі кәржаятын жіп келінеді. Кез келген келуші сол суреттердің арасынан ұнағанын алып, орнына өзінің фотосын іліп кетуі керек. Шара аясында ең үздік фотоға байқау жарияланып, көпшіліктің дауыс беруі арқылы жеңімпаз анықталды. Байқаудың шарты қарапайым. Қатысушы өзі түсірген фотоның 5 данасын шығарып, тіркеуден өтеді де жиналған жұрттың бағасын күтеді. Біз халыққа арнайы стикерлер таратамыз. Соның көмегімен дауыс беріледі. Бірінші, екінші және үшінші орын иелеріне әзірлеген жақсы сыйлықтарымыз бар. Бұл бір жылда бір өтетін шара емес, араға бір ай салып қайта ұйымдастыруымыз мүмкін. Бүгінгі байқауға 150-200 адам қатысады деп жоспарлап отырмыз. Ал көрермен ретінде кемі 300-500 адам жиналуы тиіс. Әрине, төп басып айту қиын, бірақ шамамен осынша қатысушы болуы керек. Бұл әлемде кең таралған жоба. Акция жаһанның 100-ден астам қаласында өтіп, оған 20 мың адам қатысқан. Бұл әсіресе жас фотографтар үшін өзара тәжірибе алмасуға таптырмас мүмкіндік. Сосын өнерсүйер қауымға танылуына жол ашады. Ұйымдастырушылар еркін форматтағы келесі фотокөрме алдағы күзде өтеді деп отыр. Бейресми көрме деген бар. Мұндайда туындыларын көру үшін төтесінен қылғалам шеберінің үйіне не шеберханасына барасыз. Елордалық өнерсүйер қауымға осындай мүмкіндік туып тұр. Қонақтар қылғалам шеберлерінің шығармаларымен етене танысып, өнер жайлы ой толғамдарын өз аузынан тыңдай алады. Маған коммуникацияға арналған дастархан жаю туралы идея келді. Шай ішіп, ауқаттану кезінде адамдардың арасы жақындай түсетінін білесіз. Осыны ұтымды пайдаланғым келді. Жасанды дастархан жайып, оған қалта телефонымда болған түрлі тағамдардың суреттерін шығарып, қасына шай қойдым. Сөйтіп келушілерді керемет атмосферада әңгімелесуге шақырып отырмын. Пәтердегі көрме апталығына ұзын ырғасы 15 суретші қатысып жатыр. Ерекше шара бас шаһарда бір апта бойы жалғасады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 28 тамызда елордада Чеджу аралы мен Хенио мәдениетіне арналған фотокөрме өтеді. Сол күні Алматыда Ержан Нұрғалиевтің жүрек дауысы деп аталатын жеке концертіне бара аласыз. 29 тамызда Алматыда Талғат Полатовтың музыкалық саяхат деген концерті болады.